Сәлеметсіздер ме балалар? Бүгінгі өтетін сабағымыздың тақырыбы векторлардың координаталары. Координаталық түрде берген векторларға амалдары қолдану. Сабақтың оқу мақсаты векторлардың скаляр көбейтіндісін және оның қасиеттерін білу және қолдану. Балалар, бізге А және Б векторы берілсін. А Және В векторы. Осы екі вектордың скаляр көбейтіндісі деп. Осы векторлардың ұзындықтарын көбейтіндісімен. Олардың арасында жатқан бұрыштың косинусына айтамыз. Сонда екі вектордың скаляр көбейтіндісі деп, осы екі вектордың ұзындықтары мен олардың арасында жатқан бұрыштың косинусының көбейтіндісін айтамыз. Егер біздің 0 емес екі вектордың скаляр көбейтіндісінің шамасы 0-ге тең болса, онда бұндай векторлар перпендикуляр болады. Немесе, егер екі колинар емес екі вектор перпендикуляр болса, олардың скаляр көбейтіндісі 0-ге тең болады. Оны қалай дәлелдейміз? Мына скаляр көбейтінің формуласына косинус 0 градус қоятын болсақ, 90 градус қоятын болсақ, косинус 90 градуста косинустың шамасы 0-ге тең, яғни біздің көбейтіндіміз 0-ге тең. Сонда егер екі вектор біздің перпендикуляр болады, орналасқан болатын болса, олардың скаляр көбейтіндісі 0-ге тең. Түсіндік пе, балалар? Келесі координаталар бойынша екі вектор болса, олардың скаляр көбейтіндісі А1, В1 қосылған А2, В2. Есімізге сақтаймыз. Есеп шығару барысында осы формула қажет болады. Егер А және В векторлары колинияр болса, онда, жаңа мен сіздерге айтып кеттім, олардың скаляр көбейтіндісі олардың ұзындықтары мен олардың арасындағы бұрыштың косинусының көбейтіндісіне тең болады. Егер біздің косинусымыз бұрышының шамасы 0 градус болса, онда бұл екі вектордың скаляр көбейтіндісі олардың ұзындықтарының көбейтіндісіне тең. Сол секілді, егер екі колинияр екі вектордың арасындағы бұрыш 180 градусқа тең болса, онда бұл екі вектордың скаляр көбейтіндісінің шамасы минус осы екі вектордың ұзындықтарының көбейтіндісіне тең. Жаңа бұл ережені мен айтып кеттім. Егер А және В векторлары перпендикуляр, яғни екі вектордың арасындағы бұрыш 90 градус болса, онда олардың скаляр көбейтіндісі 0-ге тең. Жаңа мен айтып кеттім. Не үшін 0-ге тең екенін? Себебі косинус 90 градуста. Косинус 90 градустың шамасы 0-ге тең. Балалар, олай болса бүгінгі күнді жазып, дәптерлерімді ашып, есеп шығарайын. Нөмірі 102-ші есеп. Берілгені тең берілі абыцы үш бұрышы. Берілген дәптердің сол жағына жазамыз. Білесіңдер, оны өздерің жазыңдар. Тең берілі болғандықтан мінекей. Яғни оның табандағы бұрыштары да тең. Б бұрышы 30 градус. Яғни оның А және С бұрыштары өзара тең.
Бұл тең болады. 180-ні 30 алсақ, 150 оны 2 бөлеміз. 75 градустан. A, B және A, C векторларының скаляр көбейтіндісін арасындағы бұрышты табыңдар дейді. Яғни A, B және A, C. A, B және A, C. 75 таптық. A, B және B, C. AB және BC 30. AC және BA векторларының арасындағы бұрышты табыңдар. Біз барлық бұрыштарды есептеп таптық. Есеп шығарылды. Келесі есеп. 104-ші есеп. Бізге координаталар бойынша векторлар берілген. Асында айтады бұл A және B векторларының скаляр көбейтіндісін табыңдар дейді. A және B векторларының скаляр көбейтіндісі жаңа ереже бойынша, координаталар бойынша векторларының скаляр көбейтіндісі формуласын пайдаланамыз. Ол A1B1 қосылған A2B2. Яғни A мен B векторының скаляр көбейтіндісі тең болады. 2 көбейтілген минус 3 қосылған минус 1 көбейтілген 4 тең. Минус 6 қосылған кесінде 4. Тең минус 10-ға тең екен. Скаляр көбейтіндісі. Ә айтады, осы есептің әсі айтады. С векторының скаляр квадратын табыңдар дейді. Тағы да векторлардың скаляр көбейтіндісінде мынандай ереже бар. Егер вектордың скаляр квадратын табу қажет болса, ол осы вектордың ұзындығының квадратына тең. Олай болса есепті шығарайық. Бізге берілген мына вектордың скаляр квадратын тап дейді. Ол тең болады модуль квадратқа. Олай болса, С векторының ұзындығын табамыз. 1.5 и. Мен сызбаны тағы да сызасылайын. Мына бірлік вектор болсын. 1.5 и-міз. 0.2 G. Ал минус ол. Керісінше болады. Яғни қосындымыз мынау. Пифагор теоремасы бойынша С векторының ұзындығы бірдің квадраты қосылған 0.2 квадратына. Ол тең болады. 2.125 қосылған 0.104-ке. Бұл тең 2.129. Енді мына формулаға апарып қоятын болсақ, С векторының скаляр квадраты тең болады 2.129-ға. Түсінікті ме, балалар? Олай болса, 105-ші есепті өздіктеріңнен шығарып, менің жеке WhatsApp-ыма жіберіңдер. Есеп шығару барысында ережелерді пайдаланамыз. Тыңдағандарыңа рахмет. Сау саламат болыңдар. Егер сабақ ұнап жатса,